Бүгінде облыс бойынша егілген 85 мыңнан астам гектар күріштің 81% орылып, 74 мың гектары бастырылды. Егілген әр гектардан орташа есеппен 56,4 центнерден өнім алынуда. Қамбаға 418 мың тонна дақыл жиналған. Осылайша аймағымызда күзгі жиын терім науқаны аяқталуға жақын. Сыр дихандары биыл күріш дақылының 16 сортын егіпті. Олардың шығымы қандай болғаны күзгі жиын терімнен соң белгілі болады. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Италия, Вьетнам, Түркия және Ресейден әкелінген тұқымдардың әзірге атауы жоқ. Тек шрих кодпен белгілен келген. Егін жақсы түсін берсе, ғалымдар өздері атау тауып қоюы мүмкін. Күріштің жаңа тұзға, қоңшылыққа төзімді, жоғары өнімді, сапасы жоғары сорттар. Биыл жаңадан экологиялық сорт сынау дейді, соған 16 сортты зерттеп жатырмыз биылдан бастап. Оның ішінде 7-8 отандық күріш сорттары, қалғандары шетелдің. Дәл сондай тәжірибені біз биыл таң шаруашылығында соны жүргіздік. Жинап тастадық оны, енді нәтижесін тағы айтамыз оның. Сыр брендінің сапасы мен өнімділігін арттыру әрдайым ғалымдардың назарында. Мәселен, Қазақ күріш шаруашылығы ғылыми зерттеу институты бүгінде микробиология және вирусология институтымен тығыз қарым-қатынас орнатқан. Нәтижесінде облыс дихандары биологиялық жолмен өндірілген тыңайтқыштарды тұтынуға көше бастапты. Сондай-ақ биыл мамандар сыр сұлуы және айсара аталатын сорттарға басымдық берген. Әсіресе сыр сұлуы біртіндеп көп көлем алып келе жатыр. Айсара енді былтырдан бастап көбейтіп жатырмыз. 40 мыңға келген күріштерді қазір сол бірінші мәрте тазалап, соны қазір 40 мыңға кіргізіп алу. Сынаманы оны осы қыстай біз әсіресе тұқымға біз өсімдіктер аламыз. Әртүрлі аз көлемде күріштер алып, оны қыстай біз соны анализ жасаймыз. Сөйтіп әрқайсына баға береміз. Жалпы биыл институттың тәжірибелік егіс алғабына 700 гектар сыр салысы егілді. Оның басым бөлігі күріш сортын жаңалып, тұқым алуға бағытталмақ. Дәулет Сағит, Шыңғыс Жұмаханов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.